Елімізде тұңғыш рет студенттер арасында жас сарапшы 2012 республикалық байқау өтеді. Сайыс Қазақстандық университеттердің 3-4 курс студенттерінің арасында жүргізіледі. Оған тек экономика мамандығы бойынша оқитын жастар қатысады. Үміткерлер қазан айының 25-не дейін өтініштерін тапсыра алады. Байқауға қатысу үшін info-айғұлақ болашақ.kz сайтына электронды мекен-жайына құжаттарын тапсыру қажет. Сайыс қорытындысы қараша айының 26-сында жарияланады. Жеңімпаздарға бағалы сыйлықтар мен сертификаттар табыс етіледі. Сондай-ақ үздік жас экономист атағы беріледі. Жас мамандар экономика саласындағы компанияларда тәжірибе алу мүмкіндігіне ие болады. Студенттің жас экономист ретінде беделі артады. Ол жөнінде ешқандай күмән жоқ. Сондықтан да менің өз пікірімше, жас сарапшы 2012 байқауының экономика номинациясы бойынша жеңіске жеңді деген сертификат кез келген студенттің резюмесін, түйіндемесін күшейтетін болады.